Абайдың 175 жылдық мерейтойының өткеніне бір жылда бола қойған жоқ, той тарқамай жатып, ақын атына тарту етілген сыйлардың қазір сыйқы кетті. Семей қаласындағы Абай жолы аллеясы бүлініп барады, төселген тастар тесіліп, жарығы өшкен. Жидебайда жөнделген Абай Шәкәрім мемориалдық кешенінің төбесінен де биыл су ағып кетті. Семейдегі демалыс орнының кейпіміне Абай әруағы үшін мерейлі мерекесі қарсаңында 681 миллион теңгеге салынған, қазір төсеніш тастары орнынан қозғалып кеткен, кесіліп кеткен жерлері көп. Параметры строительства все были нарушены. Құрылыс талаптарының бәрі бұзылған. Міне, мына біз тұрған веложолақ резина болу керек. Ол осы құрылыс салынған кезде паспортында жазылған еді. Бірақ асфальт төседі де бояй салды. Ойықтары көп. Салған ағаштары көбі өлі. Шам екі жағынан да, неге десем, жолдың дәл қасында. Семей қаласы әкімдігінің қызметкерлері осы кемшіліктерді жою үшін аллеяны тарту еткен талдықорғандықтарға хат жазып жатыр екен. Готовится уведомление. Құрылыс кезінде кеткен кемшіліктерді жою туралы талдықорған қаласы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне ескерту хатын әзірлеп жатырмыз. Жарық пен төселген тастарды қалпына келтірулер керек. Абай тойынан кейін жыл өтпей жатып, Жидебайдағы мемориалдық кешеннің төбесінен су ағып қоя берді. Тесілген төбені көрген ел шу ете қалды. Кешеннің төбесі қазір қайта жамалып жатыр. Кепілдеменің негізінде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Яғни жақын күндері жөндеу жұмыстары толық аяқталып, кеткен ақаулар толық қалпына келтіріледі. Бұл Абай ауданының орталығы қарауылдағы Абай саябағы. Жалпы аумағы 15 гектар. Электр желісі тартылғанымен түн қараңғысында мұнда жарық жанбайды. Ашқан кезде қосылды. Сосын өшіріп кетінде көктемде басқа қосамыз деген. Қарауыл ауылының сыртындағы саябаққа баруда мұң екен. Балалар жаяу жүріп 2 сағатта әрең жетеміз дейді. Бізге саябақ алыс, достарымызбен бірге 2 сағат жүреміз. Біз центрден ошаққа шейін келеміз. Бұл Абайдың кіндік қаны тамған жер сырт қасқа бұлақ. Абай жылында өзі ұстаған домбырасының пішінінде салынған саябақ та талай сынның астында қалды. Қазір қоршауы бүліне бастапты. Абай елі Абай жылында Абайдың тұңғышы Ақылбайдың зираты жөнделеді деп үміттенген екен. Зираттың ескі қоршауы құлап, ішіне мал енген қорған тарихи ескерткіштер қатарына әлі енбепті. Тарихи ескерткіштер қатар не есе деп ойлаймын. Әгер бұлда кесенесі енеді, сыртқа сауылығы енет, Еңкебек енет, ал Ақылбай сыртта қалып отыр. Қазақ Абай мен Мұқтарды бөліп қарамайды, бірақ былтыр Абай тойы өткенде Мұқтар Әуезовтің мекені Бөрліге ешкім ат ізін салмапты. Жан Болат, Санияз информбюро, Шығыс Қазақстан облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.